Сәлем достар, қалайсыздар? Бүгін кезекті кітап талдау айдарына қош келдік. Бүгін мен талайтын кітабым бұл бір айға емес, бір аптаның көлемінде оқып бітірген кітабым «Ұлттың оянуы» Григорий Петровтың жазған кітабы болып табылады. Қазақшаға аударылған орысшадан бұл кітап. Бұл кітаптың басқаша атауы «Ақ лала-гүлдер өлкесі Финляндия» деп аталады. Бұл кітап көбіңіз білулеріңіз мүмкін, себебі бұл кітапты танымал кітаптардың бірі. Қазақ өлкесіндегі кітап алып клубын білетін болсаңыздар, инстаграмда сондай каналдың кәдімгі сеть Қазақстан бойынша кітап саласын дамытатын сол өлкедегі сол адамдарда осы кітапты көбінесе оқуға кеңес береді. Бұл кітап несімен ерекшеленеді? Бұда не айтылады, не қызық деген сұрақ туындайтын болса, бұл кітап жалпы Финляндия өлкесінің қалай дамығандығы, қалай қараңғы жерден, қалай азғынған күйден дамыған мемлекетке айналғандағы туралы айтылады. Яғни бұл мемлекет 1900 жылдардың басында өзін дамыта бастаған екен. Бұның дамуына не себеп болды, және қалай халық дамыды, қандай күйде болған еді, ал содан кейін қандай күйге көшті, сол туралы жазылады. Яғни көбінесе Снельман деген осы халық қаһарманы деп айтылады. Осы Финляндияның дамуына үлкен үлес қосқан бірегей тұлғалардың бірі. Осы елдің дамуына үлкен қосқан соның еңбектері, яғни ол қалай халықты осылай көркеюге, дамуға, бір жерде қалып қоймай, қараңғы қапаста қалып қоймай, қалай елімізді, халқымызды, жастарды, балаларды жақсылыққа тәрбиелеп, дамыған елге, ортаға айналдыруға болатыны туралы өзінің сөздерін айтқан, жазылған осы кітапта бар екен. Яғни сонымен қатар басқа да тақырыптар, яғни бір ғана саланың адамы емес, футбол саласы болсын, дәрігерлік сала болсын, мүмкін мешіттерде, яғни шіркеулердегі адамдар болсын, немесе қарапайым мұғалім, басқа да маман иесі болсын, кез келген адамның осы өмірде, яғни өзінің мемлекетінің дамуына үлес қосуға міндетті екенін айтылады. Яғни кез келген адам тек өзін ғана емес, ойлап қана қоймай, басқа да өзінен кейінгі ұрпақтарға жарқын өмір сыйлау үшін, осы елді, отаны үшін қалай оларды тәрбиелейміз, қалай елімізді көркейтеміз, осындай тақырыптар қамтылады. Яғни бұл мотивациялық тұрғыда жазылған кітап, және қазақ ортасында, қазақ халқында бұл кітапты осы еліміздің дамуы үшін оқу керек деп айтылады, және оған мен бірден бір келісем. Өте қызық кітап, оқып шықсаңыз бірден мен оқып шығады деп айтады ғой, сондай кітаптардың бірі десем болады. Бар жоғы 27 бет, қарап тұрсаңыз өте кішкентай жұқа кітап. Әріптері мынандай көлемде жазылған, шрифті үлкен, қызық. Барлықтарыңызға оқуға кеңес беремін. Себебі бұл әрбір өзінің ұлтқа деген махаббатын ашу үшін, отанға деген махаббатын, сүйіспеншілігін ашу үшін, өз елін дамуға үлес қосу керек адамдардың әрбір бала, кәрі болсын, жас болсын, ересек адам болсын, оқу керек кітаптардың бірі десем, осы кітапты айтар едім. Осындай ерекшелігімен ерекшеленеді ол. Басқаша аты, жаңа ескерте кететін болсам, Ақ лала-гүлдер өлкесі Финляндия деп аталады. Осындай кітап баға беретін болсам, 10 балдықтың ішінен мен 8-9 деген балды берем. 8-9 деген балды берем. Оқып шығыңыздар, жылдам оқылады. Және осы кітапты оқығаннан кейін әрбір адам, оқырман өзінің елінің дамуына үлес қосуға міндетті деп білемін. Вот осылай, достар, келесі жолы тағы да кітаптар салатын болады, Құдай қаласа. Келесі кезекте кездескенше сау болыңыздар.